Барша зейнеткерлер көрсін білсін хабардар болсын, сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз, жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Келесі жылдан бастап зейнетақы мөлшері көбейеді. Қаржы министрлігі алдағы 2 жылға арналған республикалық бюджет жобасының ашық нұқа порталына жариялады. 2025-2027 жылға арналған жобада 2025 жылдың қаңтарынан бастап ең төменгі зейнетақы менен айлық есептік көрсеткіш мөлшері көбейетінін мәлімдеді деп хабарлайды akshamnews.kz. Биылғы есептік көрсеткіштер мөлшері ең төменгі жалақы 85 мың теңге, АЕК 3692 теңге, ең төменгі зейнетақы 57 853 теңге, ең төменгі күнкөріс теңгейі 43 407 теңге, ең төменгі базалық зейнетақы төлемі 28 215 теңге болады. Ал 2025 жылға арналған жоба мақұлданса, ең төменгі жалақы 85 мың теңге, АЕК 3932 теңге, ең төменгі зейнетақы 62 771 теңге, ең төменгі күнкөріс теңгейі 46 228 теңге, ең төменгі базалық зейнетақы төлемі 32 360 теңге болады деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ жасы менен еңбек өтілі бойынша зейнетақы төлемінің 8,5%-ға арттыруы көзделген. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатты болыңыздар.